Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің бастамасымен өңірде бір ай көлемінде парасатты отбасатты онлайн байқау өтті. Қатысуға тілек білдірген жандар өз жанұясының күнделікті өмірде ұстанатын қағидаттарын бейне баянға түсіріп ролик жасау керек болатын. Мәселен, бала тәрбиесі, қоғаммен қарым-қатынас, үлкен кезет, кішіге құрмет дегендей. Кейін сол роликті Инстаграмдағы өз парақшасына парасатты отбасы 15 хэштегімен жүктеулері тиіс еді. Онлайн байқауға өңірімізден 9 отбасы қатысқан екен. Кеше антикор орталығында жеңімпаздарды марапаттау шарасы өтті. Үздік үштікке тұрмыстық техника сыйға тартылды және департамент басшысы Ернар Баянғазиннің атынан диплом мен грамота табысталды. Конкурстық комиссияның шешімімен бірінші орынды петропавлдық Анара Құсанованың отбасы иеленді. Ол сайысқа 4 жасар қызымен қатысыпты. Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің өкілдері жеңімпазға теледидар сыйлады. Мои родители многодетная семья, и мы әке шешем бізді әрқашан адалдық пен парасаттылыққа үйрететін. Бұл өмірде мен ұстанатын ең басты қағидалардың бірі. Өзімде қазір қызымды дәл солай тәрбиелеймін. Отбасылық құндылықтарды насихаттап, қоғамды адалдыққа баулуда осындай байқаулардың сіңірер үлесі мол.